Аналар үйінің арқасында 2000-ға жуық нәресте өз анасының бауырында тәрбие алып жатыр. Оларға еліміздегі қалталы азаматтар жан-жақты қолдау көрсетіп келеді. Тілшіміз Гауһар Омарбек Алматыдағы аналар үйіне барып, қыз-келіншектермен сұхбат құрды. Мен баланы босанам деген деген 9 ай болы үйде болдым. Ол кезде әкешім мен білген жоқ. Ол кезде мен дене бітім толып кетті деп қана үйдегілерге сөйтіп айтып жүрдім. Баламды босанғаннан кейін олар менен бас тартты. Шыны керек, баламнан бас тартам ба дегенде ойлар болды менде. Бірақ осы үйге келгеннен кейін көз қарасым бәрі өзгерді. 21 жастағы көркем қайырымды жандардың ықпалымен баласын бауырына басты. Бүгінде бар бақытым сәбиім деп отыр. Бастысы жазықсыз нәресте жетімдер үйіне өткізілмеді. Бұл мақсатта аналар үйі қоғамдық қоры тағдыр тәлкегіне ұшыраған қыз-келіншектерге қамқор болуда. Бір айдан кейін қыздарды мүлдем танымаймыз. Жаңағы баласын тастаймын деген қыздар мүлде өзгереді. Бізде қыздардың 50% жаңағы семьяларына қосылып жатыр. 70% қыздарымыз алимент өндіріп жатыр. Қалған қыздарымыз басқа 20% сүйген жігіттерін тауып, жаңағындай жұмысқа тұрып кетіп жатыр. Еліміздің 18 қаласында 24 аналар үйі бар. Олардың тек 5-еуі Алматы қаласында орналасқан. Мұнда кем дегенде 10 жас ана бір жыл бойы тегін тұрады. Олармен психологтар үздіксіз жұмыс жасайды. Ана атанған қыздар тамақпен, киім-кешекпен қамтылып, тігін тігуді үйренеді. 2013 жылы құрылған қоғамдық қор осы уақытқа дейін 1826 анаға көмек көрсетті. Яғни 2000-ға жуық сәби жетімдер үйіне өткізілген жоқ. Қыздарға төл құжатын қалпына келтіруге көмектесеміз. Қойғын төл құжаты қалпына келгеннен кейін қыздар өкімет тарапынан керекті жәрдемақыларын алады. Ол жәрдемақыларын қыздар өздері кеткенше жинап, фондтан шыққан кезде жиналған ақшасын өздері қолданады. Жуырда Арқалық қаласында тағы бір аналар үйі ашылады. Қоғамдық қордың негізін қалаушы қалталы азаматтар елімізде жетімдер үйінің болмауы үшін күш жұмсауда. Гауһар Омарбек, Айдар Әбдешев, хабар 24, Алматыдан.